Индустриалды инновациялық даму қарқыны тұрғысына Батыс Қазақстан облысы өзгелерден оқ бойы озық келеді. Өңір шетелден инвестиция тарту көлемі бойынша үздік үштікке енді. Мемлекет басшысы ұлт жоспарының 100 нақты қадамында атап көрсеткен жетекші позициялар бойынша да аймақта атқарылған іс аз емес дейді. 100 нақты қадам шеңберінде атқарылған жұмыстар бойынша есеп берген облыс әкімі Алтай Көлгінов. Есептік кезеңді екшегенде ең негізгі екі салаға ерекше тоқталған жөн. Әуелі индустрияландыру картасы шеңберіндегі жұмыстар. Өңір экономикасына тартылған инвестиция көлемі 355 миллиард теңге. Бұл 2014 жылмен салыстырғанда 28%-ға артық көрсеткіш. Екіншіден, 100 нақты қадамда жүктелгендей жаңа өндіріс іске қосылып, жұмыс істеп тұрғандарының екінші тынысын ашу бағытындағы жұмыстар. Индустрияландыру картасы аясында облыста құны 330 миллиард теңге болатын 41 жоба жүзеге асып жатыр. Нәтижесінде 2272 жұмыс орны ашылды. Индустрияландырудың бірінші 5 жылдығында құны 258 миллиард теңге болатын 31 инвестициялық жоба жүзеге асты. 2015 жылдың қорытындысы бойынша индустрияландыру картасы шеңберіндегі жобалардың үлесі жалпы өнеркәсіп көлемінің 30%-ын құрады. Соның ішінде өңдеу өнеркәсібінің көлемі 14%. 51-ші қадамда елбасы энергиямен қамтамасыз етудің сенімділігін арттыруды тапсырды. Бұл ретте өңірде іске қосылған газ турбиналы электр стансасынан үміт мол. Іргелі жоба өндірілген электр қуатымен көршілес өңірлерді қамтып қоймай, Ресей еліне де экспорттауға мүмкіндік береді. Біз барлық кешенді сынақтарды сәтті өткіздік. Қалыпты жұмыс режимінде алынатын электр қуатының көлемі 100 мегаватт. Яғни бұл жылына 750 миллион киловольт деген сөз. Электр қуатын негізінен өз өңірімізбен көршілес аймақтарға, сонымен қатар Ресей Федерациясына сататын боламыз. Индустриалды инновациялық дамудың екінші 5 жылдығында құны 72 миллиард теңге болатын 10 озық жобаны іске қосу көзделіп отыр. Осы арқылы 440 жаңа жұмыс орны ашылмақшы. 2016 жылдың индустрияландыру картасына енген жобалардың бірегейі 5-ші класты экологиялық бензин өндірісі. Аталған жоба Қазақстанның батыс өңірінің сапалы бензинге деген сұранысын толығымен қамтамасыз етеді. Оның жүзеге асуы конденсат акционерлік қоғамына жылына 200 мың тонна астам әлемдік стандарттарға сай келетін жоғары октанды этилсіз бензин отынын өндіруге жол ашады. Жобаның жалпы құны 45 миллиард теңге. Ет өндірісі мен өңдеуді дамыту үшін стратегиялық инвесторларды тарту ұлт жоспарындағы жауапты міндеттің бірі. Негізгі міндет шикізат базасын дамыту және өңделген өнімдерді экспорттау. Бұл бағытта өңірде 14400 бас ірі қара етін өңдеуге қауқарлы зауыттың құрылысы аяқталды. Экспортқа бағдарланған өндірістік жобаның құны 380 миллион теңге. Салқындатқан құс етін сатамыз ба деген мақсатымыз бар. Жол өткізу, газ өткізу, свет өткізу, су өткізу мәселелерінде жергілікті әкімшіліктер үлкен қолдауларын үлесін беруге көмектесіп отыр. Қазіргі таңда екінші деңгейдегі банкілермен кредит жөнінде несие жөнінде біз қазір сөйлесіп отырмыз. 2 миллиард теңгедей көлемінде. Агроөнеркәсіп кешені бойынша былтыр өңірде 10 инвестициялық жоба жұмысын бастады. 2,5 мың тонна ет экспортқа шығарылды. Таяуда инвесторлар қаржысына ірі қара мен ұсақ мал терісін қайта өңдейтін зауыттың құрылысы басталды. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Орал, 24 KZ.